Қайырлы күн. Бүгін осындай ерекше тағам дайындаймыз. Жасалу жолы да оңай, әрі дәмді, жеңіл тағам. Жолдасыңызға, отбасыңызға жасап берсеңіз, өте ерекше тағам деп сүйсініп жеп алатын болады. Жасалу жолын толық алдағы уақытта айтатын боламын. Алдымен қайнақ суға картоптың сыртын ашып, турап 2-3 бөлікке бөліп, бір картопты салып аламыз. Нағыз пюренің жасалу жолы осылай болады екен. Аспаздар ресторанда пюрелерді осылай дайындайды екен. Себебі мұздай суға салынған картоптың дәмі шығып кетіп, тек крахмалы қалады екен. Сондықтан да қайнақ суға саламыз. 20 минутта пісіп шығады. Бетін жауып, орташа отқа қоямыз. Содан кейін қазанға немесе табаға жарты кесе май құйып, бір үлкен кесемен, яғни сорпа ішетін үлкен ыдыстармен гречканы жуып салып алдым. Май қызғаннан кейін және де жақсылап араластырып алдық. Үстіне томат салып бірге маймен қосып қуырып аламыз. Сіздерде банкадағы салаттар болатын болса, сесебиля немесе соған ұқсас болатын болса, салсаңыздар дәмі ерекше болады. Мен томат салып, жақсылап араластырып, маймен қуырып алып, су құйдым. Су құйып, қайнаған су болса да болады, немесе мұздай су болса да болады. Мұздай су құйсаңыздар, бір қайнағаннан кейін төменгі отқа қоямыз. Ал қайнаған су болса, тұзды салып, сразу төменгі отқа қойып қоямыз. Енді суы тартылғаннан кейін төменгі отқа қойып, тағыда 20 минуттай гречканың толықтай ашылуын күтеміз. Сол кезде піседі. Біздің картоптарымыз да ол уақытта дайын болады. Картопты шығарып, басқа ыдысқа суытып аламыз. Содан кейін бір орташа пиязды алып, осылай кішкентай етіп турап, қызып тұрған майға салып, қуырып аламыз. Майды мен 10 жұмыртқа қуыратын болған соң, жарты кеседен көптеу қостым. Пиязды қуырып, үстіне томат салып, жақсылап бір араластырып аламыз. Және де мен осындай көк пияз салып жібердім. Ол міндетті емес, салмасаңыздар да болады. Ал енді жұмыртқамызды саламыз. Мен бір ыдысқа салып алдым, көп жұмыртқа болғандықтан. Салып, әрқайсысын әр жерге табамыздың жайғастырып аламыз. Содан кейін үстіне тұзымызды салып, бетін жауып, 15-10 минутқа орташа немесе төменгі газда қойып аламыз. Және де екінші бетін аударып алуымыз қажет. Егер видео ұнап жатса, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Алдағы уақытта одан да керемет рецептер болады. Менде екінші бетін пісіріп болып қалдым. Тағы да 10 минуттай қойып аламыз. Сонымен біздің жұмыртқамыз дайын. Енді суыған картопты үстіне тұз салып, немесе қара бұрыш, паприка, дәмдеуіштеріңізді салып, езіп дайындап аламыз. Ыдысымызға саламыз, піскен гречканы де салып, жұмыртқамызды тағы бір шетіне салып, осындай қызанақпен, қиярмен сәндесеңіздер болады. Аз болсын, каналға жазылыңыз.